Серікқызы. Жер қатынастары басқармасынан звондап тұр едім. Есімім Тоғжан Серікқызы. Сізге бірнеше сұрақтарым бар еді. Қойсам болады ма? Тыңдап тұрмын, қоя беріңіз. Мына электрондық құжат айналымының енгізілуіне байланысты құжаттарды тек электрондық нұсқада қалыптастыра беруге бола ма әрі қарай? Электрондық құжат айналымы енгізілсе, өздеріңізде міндетті түрде қалыптастыра беріңіздер. Бірақ сонымен қатар білесіздер, тұрақты және 75 жылдық құжаттарды электрондық нұсқасымен қатар қағаз негізде құжаттарға қағаз негізге басып шығару міндетті болып табылады. Ал 3 жылдық, 5 жылдық құжаттар электрондық қалыптасатын болса, электрондық түрде қалыптастыра беруге болады, қағаз нұсқасыз. Түсінікті. Ал әрі қарай сақтау жағы қалай болады? Сақтау жағы ол арнайы серверлер енгізіледі, яғни сіздердегі қандай электрондық құжат айналымы енгізілді, соған байланысты ғой. Сақтау жағы арнайы серверлерде сақталады, сіздерде мемлекеттік сақтауға өтілгенге дейін өздеріңізде сақталады. Кейін нормативтік құқық туралы нормативтік құқық актілерге өзгерістер енгізілді ма? Соны сұрайын деп едім. Осы жақын арада 15 сәуірде 2020 жылы құжаттардың тізбесіне өзгерістер енгізілді. Айтарлықтай өзгерістер жоқ, дегенменен бұйрық номері өзгеріп, басқа бұйрықпен қабылданып өзгерістер енгізілді. Номер 93 бұйрықпенен Мәдениет және спорт министрлігінің бұйрығымен бекітілді. Енді біз осы нормативтік акті өзгерткеннен кейін тағы да істер номенклатурасын қайта келісу керек па? Бізде жақын арада номенклатура жасағанбыз. Жақын арада номенклатура жасасаңыз, қайта келісудің қажеттілігі жоқ. Себебі пунктілерде айтарлықтай өзгерістер жоқ, көбінесе құжаттардың формасына байланысты болып келеді. Бұл үшін істер номенклатурасын қайта келісудің қажеттілігі жоқ. Яғни құрылымдық бөлімшелерде өзгеріс болмаса, қайта келісудің қажеттілігі жоқ сіздерде. Біз енді осы 2020-ның батыс шағында номенклатура жасадық қой, енді қай кезде біз қайтадан номенклатура жасауымыз керек? Келісу керек. Номенклатураны әрбір 5 жылға жасалады ғой, егер құрылымдық бөлімшеде өзгерістер болмаса, 5 жылда бір рет номенклатураны келісіп отырсаңыз болады. Түсінікті, бәрі. Рахмет, жайна сізге. Тағы да сұрақтарым болса, звондап хабарласамын. Міндетті түрде хабарласа беріңіз. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыздар.